Кезек спорт жаңалықтарында Монголия астанасы Улан-Баторда бокстан жастар арасындағы Азия чемпионаты аяқталды. Қазақстандықтар құрлық додасынан 6 алтын, 1 күміс және 2 қола медаль жеңіп алды. Алдағы бейнематериалда толығырақ. 49 келі салмақта жұдырықтасқан Мухаммед Сабыр Базарбайұлы финалда үндістандық қарсыласын жеңіп Азия чемпион атанды. 52 келі салмақ дәрежесінде рингке шыққан екінші жерлесіміз Сабырхан Махмуд финалда тайландтық спортшына айқын жеңіп алтыннан алқа тақты. Қарсыласта бірінші күні Монголия боксшысы, филиппиндік боксшысы, өзбек боксшысы, финал кездесу тайландтық боксшысы болды. Маған осылардың ішінде қарсылас болған филиппиндік боксшы. Азия чемпионатына өте дайындықта барып, Аллаға шүкір Аллах тағаланың қалауымен Азия чемпионы атандым. Осы Азия чемпионы атанған себебі ол бапкерлеріме рахметімді айтамын. Сондай-ақ 56 келідегі Жексен Бейбарыс пен 64 келіде Дархан Дүйсенбай ақтық сында өзбекстандық боксшылардан басым түсіп алтын жүлдеге қол жеткізді. 91 келідегі Тоғанбай Сағындық өзбекстандық қарсыласын ұтты. Аса ауыр салмақтағы Сабырғали Аманат оңтүстік Корея боксшысынан өз мықтылығын дәлелдеді. Ал 69 келі салмақ дәрежесінде бокстан Марғұлан Айдарұлы қола медаль жеңіп алды. Барлықтарыңызға Алла разы болсын. Рахмет барлықтарыңызға. Боксшыға ең бастысы адам болуға, адамды қасиетті ұмытпау керек. Алла қаласа спорт барлығы болады, тек адам есіңді ұмытпау керек. Екі спортшының жанкүйерлері Шымкент теміржол вокзалынан құрметпен қарсы алды. Олардың қатарында Заңғар Қасқаев жетекшілік ететін бокс спорт клубы мен Бауыржан Тұманбаев басқаратын олимпиада резервін даярлайтын орталықтың ұжым қызметкерлері бар. Нұрлан Абдрашит, Ілияс Жолдас, Гүлмаржан Молдадос, жаңалықтар.